тілге құрмет баршаға міндет. Алайда павлодарлықтар ана тілге деген құрметті ұмытқан сыңайлы. Мемлекеттік тілдің ертеңіне алаңдаған патриот жастар сауатсыз жарнамаларды анықтап, суретке түсіріп, тілдер басқармасына тапсыруда. Қаладағы қазақ тілінде жазылған кез келген жарнамадан қате табуға болады дейді олар. Бұл қаладағы халық көп баратын сауда орындарының бірі. Мемлекеттік тілде жазылған жұмыс кестесінде қате кеткен. Кезде соқтық деуге тіпті келмейді. Бұндай қателіктерге бой бермеу деп ойлаймын. Себебі жалпы Қазақстан 31 мемлекеттердің қатарына кіру үшін бұл ең бірінші біздің қазақ тіліміз өзіміз мақта жақсы дамып білуіміз керек. Өткен жылы тілдер басқармасының мамандары арнайы мониторинг жүргізіпті. 5000 нысанның 600-нен өрескел қателер анықталған. Негізі көбінесе қателіктер бұл орфографиялық қателер. Мысалы, уақыты дегенде бір тілмен жазылады, екі тілмен жазылады, немесе жұмыс дегенде жұмыс деп жазылады. Сосын көбінесе бір тілде, орыс тілінде жазылады. Негізі заңға сәйкес екі тілде мемлекеттік және орыс тілінде жазылуы қажет. Жастардың назарын іліккен тағы бір жайт жарнамалардың сөзбе-сөз аударылуы. Ондайда сөздің мағынасы толық өзгеретін мекеме басшылары ескермейтін сыңайлы. Мысалы, поменяй старое на новое дегенге де кәріні жаңаға ауыстыр деп аударып қойыпты. Негізі дұрысы ескіні жаңаға ауыстыр деген сөз мағынаны білдіреді. Павлодардың жастары әрбір сауатсыз жарнаманы суретке түсіріп, тілдер басқармасына тапсыруда. Бұл бастамаларынан оң нәтиже күтеді. Белсенді жастар жерлестеріне мемлекеттік тілдің көсегесін көгерту әрбір азаматтың парызы. Сондықтан қазақ тіліндегі әрбір сөз сауатты жазылуы шарт екенін ескертеді. Қарлығаш Қасиетова, Арман Якубов, Алексей Омельницкий, Павлодар.